Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сөйлеу мәдениетіне үйренемін. Балалар, өткен сабақта біз сендермен мәтін және олардың түрлерін ажыраттық. Енді сендер мәтіннің түрлерін қатесіз ажырата алады деп сенемін. Бүгінгі сабақта сендер түрлі жағдаяттағы қатысымдық әрекеттерде өз сөзіңді жүйелі түрде жоспарлап, сөйлеу мәдениетін сақтап, диалогке қатысасыңдар. Жаңа сөздердің мағынасын сөздіктер арқылы анықтайсыңдар. Балалар, әдепті бала қандай болу керек, қалай ойлайсыңдар? Өз жауаптарыңды салыстырып көріңдер. Әдепті бала сыпайы, сабырлы, ұқыпты, кішіпейіл, көпшіл болады. Үлкендерді сыйлайды. Әрбір адамның әдептілігі өзінің сөзінен, жүріс-тұрысынан, өзінен байқалады. Әдептілік дегеніміз өзін өзі кез келген ортада ұстай білуі, сөйлеу мәдениетін сақтауы. Сөйлеу мәдениетіне сыпайы, нақты, таза сөйлеу, өз ойларыңды айқын әрі түсінікті етіп жеткізу жатады. Балалар, бізге берілген өлеңді мұқият оқиық. Бұл өлең қазақ ақыны Шәкәрім Құдайбердіұлының өсиетінен үзінді. Жылы жүрек тәтті тіл, берекені берер біл, ащы сөзді өзімшіл, өнері оның қалар тұл. Қатесін тапсаң жұмсақ айт, ызаланбай сабыр қыл. Балалар, өлең не туралы айтылған? Қандай ат қояр едіңдер? Өлеңде өз бойларыңа жақсы қасиеттерді жина деп тұр. Бұл өлеңге балалар сабыр деп ат қойдым. Кімнің нұсқасы сәйкес келді екен? Өлеңдегі балалар жұлдызшамен берілген сөздердің мағынасын оқулығымыздың соңғы бетіндегі сөздіктен қарап бірге оқиық. Ащы сөз, ызалы сөз, қатты айтылған кейіс сөз, тұл, жалғызбас, иесіз деген мағынаны білдіреді екен. Бұл сөздерді естеріңе сақтаңдар. Балалар, өлеңдегі ащы сөзді сөзін тағы қандай сөзбен алмастыруға болады? Бұл сөзді балалар дөрекі сөзбен алмастыруға болады екен. Қане, осы жолдарды бірге оқып көрейік. Дөрекі сөзді өзімшіл, өнері оның қалар тұл. Балалар, кейде біз бір-бірімізге дөрекі сөйлеп жатамыз. Дөрекі сөйлеуге болмайды. Біз біреудің көңілін түсіреміз. Және бұл әдепсіздік. Балалар, өлеңдегі асты сызылған сөздерге назар аударайық. Жылы жүрек, тәтті тіл, ащы сөз, жұмсақ айт. Балалар, енді осы сөз тіркестеріне қарама-қарсы мағынадағы сөз тіркестерін тауып көріңдерші. Бірге атайық. Жылы жүрек, тас жүрек. Тәтті тіл, ащы тіл. Ащы сөз, тәтті сөз. Жұмсақ айт, қатты айт. Жарайсыңдар балалар. Балалар, мұндағы жылы жүрек, тас жүрек сөз тіркестерінің мағынасын түсіндіргім келіп отыр. Жылы жүрек мейірімді, жанашыр деген мағынаны білдіреді. Тас жүрек қатыгез, қатал деген мағынаны білдіреді. Біле жүріңдер. Қазір балалар өлеңнің соңғы екі жолын қайта оқиық. Қатесін тапсаң жұмсақ айт, ызаланбай сабыр қыл. Өз достарыңның қатесін түзетуге көмекке кел. Ол үшін меніңше мүмкін болса дұрыс болар еді сөздерін қолданыңдар. Балалар, қолдарыңнан келді ме? Өз жауаптарыңды салыстырып көріңдер. Меніңше мына сөзде қате кеткен сияқты. Мүмкін болса, түзетуге көмектесейін. Сөздерді қатесіз жазуға үйренсең, дұрыс болар еді. Балалар, достарыңның қатесін дұрыстаған кезде мейлінше сыпайы болған жөн. Себебі досыңды ренжітіп алуың мүмкін. Балалар, бізге берілген мысалды түсініп оқиық. Үстел үстінде радио мен теледидар қатар тұратын. Үй ішіндегілер теледидарды қызықтайтын. Радионың бұған қатты намысы келетін.
Сен келдіңде, мен ескерусіз қалдым, дейтін ылғи. Теледидарды атарға оғы жоқ еді. Ал ол болса, бұған еш ашуланбайтын. Екеуміз кезек сөйлейік, дейтін. Мен сөйлеп болған соң, сен сөйле. Көрсетемін кезекті, деді радио қатты ашуланып. Тапқан екенсің ақымақты. Сөйтті де теледидармен қосыла сөйлеп, оны мазақ ете бастады. Тыңдап отырған иесі радионы өшіріп тастады. Балалар, кейіпкерлерімізді сипаттайықшы. Радио қандай, теледидар қандай? Радио өзімшіл, қызғаншақ. Теледидар сабырлы, көпшіл екен. Қай кейіпкердің іс-әрекеті дұрыс емес? Әрине, радионың іс-әрекеті дұрыс емес. Себебі біреудің сөзіне кедергі келтіруге болмайды. Бұл әдепсіздік. Есте сақта. Өзге адамдардың сөзіне рұқсатсыз араласпа. Ал ол соншалықты қажет болса, кешіріңіз, немесе ғафу етіңіз, сөзіңізді бөлейін деп тұрмын. Сөзіңізді бөлуге болады ма? Деген сөздермен сөйлесіп отырғандардан рұқсат сұраған жөн. Бұл әдептілікті білдіреді. Балалар, мұндағы кешіріңіз, ғафу етіңіз, сөзіңізді бөлейін деп тұрмын. Сөзіңізді бөлуге болады ма? Деген өтіну әдеп сөздерін қолданып, диалог құрастырып көріңдерші. Балалар, құрастыра алдыңдар ма? Қане, жауаптарыңды салыстырып көріңдер. Ғафу етіңіз, сөзіңізді бөлейін деп тұрмын. Оқасы жоқ, не айтайын деп едің? Айтып жіберіңізші, сағат қанша болды? Сағат 9-дан 10 минут кетті. Балалар, өз сөздеріңде өтіну әдеп сөздерін қолдануды ұмытпаңдар. Балалар, бізге берілген көңіл күй лебіздерін олардың атауларымен сәйкестендіріңдерші. Алғыс, рахмет, көп жаса, өркенің өссін. Құттықтау, құттықтаймын, тілеймін. Сәлемдесу, аман саумысыз, сәлем, ассалаумағалейкум, сәлеметсіз бе? Қошемет, қостау, таңдану. Жаса, айтқаның келсін. Керемет, жарайсың қызым, ұлым. Келісу. Әрине, я, мақұл. Және соңғысы қоштасу. Сау бол, келесі кездескенше. Сыпайы болып, сөйлеу мәдениетін сақтауды ұмытпаңдар. Балалар, енді өмірде кездесетін жағдаяттарға кезек берейік. Өз пікірлеріңді айтыңдар. Сыныпта Айдар мен Жансая жаңа тақырыпты талқылап отырды. Сыныпқа жүгіріп кірген Жандос Айдар мен Жансаяны көре салып, өзінің әңгімесін айта бастады. Бұл қылығын жақтырмаған Айдар Жандосқа: «Неге адамның сөзін рұқсатсыз бөлесің?» деді. Сасып қалған Жандос сыныптан шығып кетті. Балалар, Жандостың орнында болсаңдар, сендердің іс-әрекеттерің қандай болар еді? Меніңше, Жандостың іс-әрекеті дұрыс емес. Себебі біреудің сөзін рұқсатсыз бөлу әдепсіздік. Дегенмен Айдар да досына дөрекі болды. Жандосқа сыпайы түрде түсіндірсе, Жандос қателігін түсініп, ренжімес еді. Екінші жағдаят. Сабақ аяқталды. Мектептен қайтқан оқушылар автобусқа отырды. Автобуста оқушылар мектепте болған қызық жағдайларын айтып, күле бастады. Дауыстары қатты шығып, айналасындағы адамдарға кедергі жасады. Үлкендердің ескертуін елемеді. Балалар, оқушыларға қандай ақыл кеңес берер едіңдер? Қоғамдық орында қатты сөйлеу әдепсіздік. Балалар, сендердің ондай әдепсіздік танытпайтындарыңа сенемін. Бүгінгі сабақта түрлі жағдаяттағы қатысымдық әрекеттерде өз сөзіңді жүйелі түрде жоспарлап, сөйлеу мәдениетін сақтап, диалогке қатыстыңдар. Жаңа сөздердің мағынасын сөздіктер арқылы анықтадыңдар. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.